техникалық қадағалауды лицензиялаудан айыру республикалық әділдік жолы қоғамдық бірлестігінің филиалында жуырда жөнделген жолдарға мониторинг жүргізілді мәселен өткен жылы бәженов көшесінде орташа жөндеу жұмыстары жүргізілген десе де қазір бұл жол бойы ой шұңқырлы ақауға толы Мәселені мәнжайын тілші тарқатады сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимылмен айналысатын әділдік жолы республикалық қоғамдық бірлестігі қарағанды облысы бойынша филиалының басшысы рустам танышбеков азаматтардың өтініші бойынша баженов көшесінің дубовскаядан новонижняя көшелеріне дейінгі жолына тексеру жүргізді мұнда орташа жөндеу өткен жылы болғанымен сапасыз жасалған жұмысты көру үшін арнайы маман болудың қажеті жоқ год не прошел уже арада бір жылда өтпестен жолдар сын көтермейтін жағдайда көріп отырғаныңыздай мұнда түрлі ақаулар бар жол ортасында орналасқан құдықтың айналасы шорық тесік айта кетерлігі қарағанды қалалық мәслихаттың депутаттары жақында кепілдік жолдар бойынша жұмысқа тапсырыс берушілермен бірге айналып өткенімен баженов көшесіндегі құдықтардың жай күйінен басқа ешқандай шағымдар табылған жоқ будет зима ақау табылған жерлерде оларды жою жұмыстары тез арада жүргізілуі қажет алдымызда жаңбырлы күз бен суық қыс мезгілдері келе жатыр кепілдіктің соңғы жылы әдеттегідей мердігердің сапасыз жасалған жұмысы анықталып жатады олар шұрық тесіктерді жамап жаңа тендерлерге қауіпсіз қатыса береді рустам танышбеков мұндай жүйені бұрыннан өзгертіп бастапқыда материалдарды зертханалық зерттеуден жұмыс технологиясын қадағалаудан және объектілерді тапсыру актісіне қол қоюдан бастау керек деп санайды коммуналдық шаруашылық бөлімінде баженов көшесіндегі жолда мердігер болып қарағанды авто компаниясы таңдалғанын түсіндірді орташа жөндеуден кейін жол үш жыл кепілдікке ие ақаулар тек екі мың шаршы метр жойылып, мәселе тек құдықтардан табылған тамыз айының соңына дейін жоюға ұйғарым бере отырып қосымша терге жүргізілетін болады на момент эксплуатацию... нысанды пайдалануға қабылдау кезінде ешқандай бұзушылық байқалмайды кемшіліктерді біз тек келесі жылы қыстан кейінгі уақыттаған ғана анықтаймыз техникалық қадағалауда барлық қажетті құжаттар мен материалдық сертификаттар бар Саңды жолмен бәрі расталады аталған баженов көшесі бойынша құжаттар аясындағы жұмыстар толығымен орындалды жалпы коммуналдық шаруашылық бөлімінде кепілдік мерзімі ішінде барлық жөнделген жолдарда тек 9 пайызы ғана ақауларға ұшырап оларды кейіннен жою туралы айтылады әділдік жолы республикалық қоғамдық бірлестігі қарағанды облысы бойынша филиалының басшысы Сапасы жолдар көп және халық тарапынан бақылау қосылуы тиіс деп санайды осы мақсатта тіпті жаңадан ұлттық жоба құрылып өз жұмысын бастаған арман наталья